Сәлем достар, сіздермен бірге Саяхаттаймыз арнасы және бұл интернеттен ақша табатын канал. Сондықтан да біздің каналымызға тіркеліп, колокольчик басып қойыңыздар. Және лайк, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бүгінгі видеомызды бастаймыз. Бүгін біз музыка тыңдап ақша табатын боламыз. Бұл сайттың аты Аудио Планета деп аталады. Бұл сайттың ссылкасы бірінші комментарияда болады. Сол жақтан өтіп регистрация жасаңыздар. Сол жақтан өткен соң мына үш сызықты басамыз регистрация жасау үшін. Сосын пәстер регистрация деген бар. Соны батырманы басып өтеміз. Сосын барып мына жерде атымызды жазамыз. Фамилиямызды жазсақ болады. Кез келген ат жөнді жазсақ болады. Сосын логин ойлап табамыз. Email-ымызды жазамыз. Пароль ойлап табамыз. Және де парольді қайталайтын боламыз. Пароль 8 әріп немесе 8 сан болса болады. Және де пин-код ойлап табуымыз керек екен. 4 цифрлы пин-код немесе 8 цифрлы қылып пин-код ойлап тапсақ та болады. Сосын капчаны орындаймыз. Я не робот деп. Сосын мына жерді басып, регистрацияны, зарегистрироваться дегенді басып, регистрацияны аяқтаймыз. Регистрация аяқтаған соң біздің Gmail жазған email-ымызға сообщение жібереді. Сол сообщениені Gmail-дан көрсек болады. Gmail-ға кіреміз. Сосын Gmail-да шықпаған болса, спамды көріп, сол жерден сообщениені тапсақ болады. Және де мына жерде осылай сообщение келеді. Сол сообщение арқылы біз мына жерде активация жасауымыз керек. Активация жасау үшін мына жерде мына ссылка арқылы кіріп, жай ғана кіреміз. Сол кезде активация болады. Ссылка арқылы өткен соң осылай шығу керек. Ваш аккаунт успешно активировано. Осылай шыққан соң біз сайтқа қайта ораламыз. Сосын үш сызықты басып, вход дегенді басамыз. Сосын барып біз мына жерде логин, жаңа сообщение болып келген логинді және парольді жазамыз. Сосын капчаны орындап, вход дегенді басып, ақша табуды бастай аламыз. Сосын барып бізді вход жасаған соң біз сразу личный кабинетке жіберіп жібереді. Және осы жерден біз мына жерде менің статусым новичок деп тұр, яғни мен қазір ғана осы сайтқа кірдім. Мен новичокпын. Бұл жерде өзінің статустары бар, профессиональный деген сияқты. Моя студия деген жерге кіреміз және пәске түсеміз. Мына жерде жазылып тұр аудиозаписи для заработка. Прослушивание каждого трека вы получите 0,01 бит, яғни бұл 10 копейка. Осылай копейка жинап-жинап достар, бұл копейка аз деп ойламаңыздар, копейка жинала берсеңіздер, жинай берсеңіздер, бұл үлкен сома болады. Мына жерден 25 музыка бар, яғни 25 музыкаға 250 копейка береді. Осылай копейка жинай беріп, ақшамызды шығарып ала алады екенбіз. Музыканы тыңдау. Музыканы осылай дауысын пәсейтіп тастаймыз. Музыканы тыңдамай ақ та қойсақ болады, дауысын пәсейтіп. Ал музыканы тыңдасақ та болады. Өзіміз білеміз, бірақ та мына осы жердегі затты қосып қойсақ болды. Осылай төрт бұрышты болып тұрады өзі. Сосын мына жерде уақыт кетіп жатыр уже. Бұл музыка үште төрт үш минут 4 секунд. Осы 3 минут бойы до конца біз тыңдауымыз керек. Сол до конца тыңдаған соң бізге бұл сайт ақша төлейді. Бұл сайттың жұмыс жасап жатқанына бір Біраз уақыт болды достар. Сондықтан да еш қорықпаңыздар. Мінекей достар, музыка аяқталды. Музыкаға лайк басып немесе ұнамаса дизлайк бассақ та болады мына жерде. Маған бәрібір, маған дизлайк баса беремін. Және мына жерде капчаны орындауымыз керек. Және мына жерге подтвердить дегенді басамыз. Все достар, міне бір музыка слушано дейді, прослушано дейді. Яғни бір музыка мен тыңдадым және де ақша таптым. Бұл ақша менің балансыма түскен болу керек. Мына жерде міне достар, мен балансым өзгерді. Осылай музыка тыңдап ақша тапсақ болады екен. Және де бұл жерден ақшаны қалай шығарып аламыз? Мына жерде вывести деген бар. Басамыз. Және де мына жерге жазып қойған Payeer, YouMoney, Kiwi және Visa шығарып алсақ болады екен. Мен всегда Payeerге шығарамын. Payeerде бір бит, яғни 1 рубльден бастап ақшамызды шығарсақ болады. Ақша шығару үшін мына жерде таңдаймыз. Payeer, YouMoney, Kiwi қайсысы, соны таңдайсыздар. Соның суммасын жазасыздар, қанша ақша шығарасыздар, соны жазасыздар. Сосын номер кошелька или карта дейді. Номер счетты осы жерге жазасыздар, сосын барып заказать вывод дегенді басып ақшаңызды шығара аласыздар. Бір күннің ішінде бұл жерде ақша сіздің балансыңызға аударылатын болады. Достар, осындай сайт екен, керемет сайт, өте оп-оңай сайт. Музыка тыңдап отырып ақша тапсаңыздар болады, немесе музыка қойып қойып басқа жұмыстармен айналысып жатып та ақша тапсаңыздар болады. Бұл жерде жай ғана бір аз ғана уақыт кетеді, бірақ та соған байланысты ақшаңызды аласыз. Көбірек жұмыс жасасаңыз, көбірек ақша таба алады екенсіз. Достар, сіздермен бірге болған Саяхаттаймыз. Келесі видеода кездескенше.